Мұрын жырау Сеңгірбекұлы атындағы Маңғыстау гуманитарлық колледжінің студенті Каймир Матинамын. Менің мамандығым – мұғалім. Қиындығы мен қызығы мол осы мамандықты бала күнімнен армандадым. Адам баласына көмектесу – игілікті істердің бастамасы. Сөзден жыр кестесін өрген Ғафу Қайырбеков ұстаз деген сөздің анықтамасын дәл берген: «Ұстаз болу – сезімнің ақындығы, ұстаз болу – жүректің батырлығы, ұстаз болу – мінездің күн шуағы, азбай тұғын адамның асылдығы». Осы төрт қасиет әр ұстаздың бойынан табылуы қажет. Менің әлі білмейтінім көп, тәжірибем аз. Осы салада жақсы маман болу – басты мақсатым. Сол себепті де осы салаға ерекше құштар болдым. Қазір WorldSkills чемпионатында бизнеске арналған IT құзыреттілігі бойынша өз білімімді сынап көрудемін. Дайындық барысында біз қызметкерлерді тіркеу жұмысын толық автоматтандырдық. Яғни бізге қолданушыларды, тапсырыстар, есептерді және қанша ресурс кетуі мүмкін екенін анықтау керек болды. Сонымен қатар біз Қызметкерлерді тіркеу, енгізу, сақтау үшін мобильдік қосымша жасақтадық. Біз жасаған жобалар пайдаланыла алады, оларды толық аяқтау қажет. Қазір студенттер бұл мамандықта оқуды таңдай алады, өйткені мемлекет бағдарламаны ауыстырды. Біз ескі стандарттан бас тартып, жаңа пәндерді тереңірек әрі сапалы оқимыз. Техниктер мен программисттер 21 ғасырда, жаңа технологиялар ғасырында қашанда сұранысқа ие болады. Егеменді еліміздің ертеңі, болашақ маман иелері болу өз қолымызда екені даусыз.